Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурдо отырмада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Бразилиялық қамыс балпық беге жетті. Көксу қант зауыты ақпаннан бастап 7000 тонна шетелдік шикізат өңдейді. Жаңа жылдық мерекелерде өзен көлдер бетінде шығуға асықпаңыздар. Төтеншеліктер мұз әлі де жұқа екенін ескертеді. Ұрлық түбі қорлық. Алакөлде қой ұрлап, оңай олжаға кенелмек болған бозбалалар ұсталды. Елімізде жұмыспен қамту шараларымен 1 миллион 390 мың адам қамтылған. Оның 730 мыңы тұрақты жұмысқа орналасқан. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында айтылды. Қиын және күрделі кезең пандемияға қарамастан екі қолға бір күрек тапқандарға жұмыспен қамтудың жол картасы негіз. Нәтижесінде аймақтарда жаңа жұмыс орындары құрылып, азаматтарға қолдау көрсетілді. Жиында Біржан Нұрымбетов жыл басынан бері 4,2 миллиард теңге жалақы бойынша берешек өтелгенін атап өтті. Тағы 31 мың жұмыскердің мүддесі қорғалған. Мемлекеттік және әріптестік меморандумдар шеңберінде 2,3 миллионнан астам жұмыс орны сақталды. Сондай-ақ министрдің мәлімдеуінше қабылданған шаралар кәсіпорындардағы жанжалдардың саны екі есеге қысқаруына мүмкіндік берген. Селекторлық жиын соңында Асқар Мамин барлық облыс басшыларының жылдық жұмыстарына алғыс айтты. Мемлекет басшысы бөлінген белгіленген міндеттерді тиімді іске асыру қарқынын одан әрі жалғастыру қажеттігін атап өтті. Бүгін бұл үкіметтің ағымдағы жылды қорытынды отырысы. Өздеріңізге белгілі 2020 жыл барлық мемлекеттер үшін күрделі болды. Барлығыңызға белсенді жұмыстарыңыз және қосқан үлестеріңіз үшін алғысымды білдіремін. Келе жатқан жаңа жыл құтты болсын, мықты денсаулық, табыс пен амандық тілеймін. Көксу қант зауытына 3000 тонна қамыс қантының шикізаты жеткізілді. Алдағы ақпанда өңделеді. Шетелдік қондырғылары түгелімен орнатылыпты. Зауыт ұжымы қазір жаңа желіні іске қосуға дайындық үрдісін жүргізіп жатыр. Бұл Бразилиядан көксуға жеткен қамыс қантының шикізаты. Әзірге зауыт қоймасында сақталады. 3000 тоннасы келген, 4000 тоннасы жолда дейді мекеме басшысы. Өңдеу үрдісі ақпанда басталуы тиіс. Қондырғылар әлдеқашан келген, заманауи, сапалы. Украина, Чехия мен Германиядан алдыртыпты. Қондырғыларды бәрін орындарына қондырып, өздеріңіз көргенде, бәрін дайындап, қазір сомына қазір қант қызылшасын бітіргеннен кейін переработкасын. Содан кейін бастап жаңағы қамыстың шикізатына кірісеміз. Мамандар жаңа үрдісті қиынсынып отырған жоқ. Қызылша қантын өңдеумен бірдей. Барлығы бір стандартпен өңделеді. Бағасында айтарлықтай айырмашылық болмайды дейді көксу қант зауытының басшысы. Басты жетістік маусым аралық кезеңде жұмысшылар отырып қалмайды. Бұрын қызметкерлері уақытша ақысыз демалысқа кететін. Енді 430 қызметкердің 360-ы зауыттағы жұмысын жалғастырады. Қамысты алыстан тасымай, өзімізде неге өсірмеске дейтіндерде кездесіпті. Оған жауап төмендегідей. Қазақстанда қант қамысын өсіру қолайлы емес. Себебі біздің климат басқа, Бразилия, Кубаның климатына келмейді. Және ол қамысы біздің неде мынандай ауырайына өспейді біздің жақта. Жалпы қант қамысы тропиктік, субтропиктік аймақта өсет. 12 түрі белгілі. Оңтүстік шығыс Азиядан тараған. Биіктігі 6 метрге дейін, сабағының жуандығы 5 сантиметрдей болады. Әлемдегі 2 миллиард тоннаға жуық қант дәл осы қант қамысынан алынады. Бұл әлем халқы тұтынатын тәттінің 60%-ы. Бразилия мен Үндістан негізгі өндіруші ел, ал шикізатын алып өңдеуші елдер біраз. Қатарында Қазақстан да бар. Меруерт Қыдырбайқызы, Шайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Жыл аяқталуға жақын. Алматы облысы бойынша қорғаныс істер жөніндегі департамент жылды қорытындылады.
17 басқарма мен бөлім мерзімді әскер қатарына шақыру бойынша жетістіктерді түйіндеді. Нәтижесінде Талдықорған қалалық басқармасы көш басынан көрініп, бірінші орынды иеленген. Жастардың патриоттық сезімін оятып, ер азамат қылып тәрбиелеуде өлшеусіз үлес қосып жатқан бірқатар қызметкерге қала әкімі атынан құрмет грамоталары мен алғыс хаттар табысталды. Сондай-ақ департамент тарапынан басқарма мамандарына табысты еңбек еткені үшін алғыс жарияланып, бағалы сыйлықтар берілді. Сонымен қатар әскерге шақыру науқаны атсалысқан полиция қызметкерлері де марапатталды. Ал Күләш Байсейітова атындағы музыкалық колледж мен студенттері мен шаһар өнерпаздары жаңа жылмен құттықтап, әннен шашу шашты. Талдықорған қаласы қорғаныс тергеудегі басқарма ішінде жаңа үш бөлімнен тұрады. Оның әскерге шақырушылар бөлімі, бөлім басшысы капитан Байдаулетов өте жақсы жұмыс жасады. Жәнегі әскерге шақыру жөнінде оның көмекшісі бөлімше бастығы аға сержант Тілеужанов Ерлан Бидахметұлын ерекше айтқым келеді. Бибігүл Алпысбаевна өте жасөспірімдерді медициналық куәландырудан өткізген кезінде өте өзінің шеберлігін танытты. Қой ұрлауды кәсіп еткен ұрылар ұсталды. Оқиға Алакөл ауданы Қарабұлақ кентінде тіркелген. Күдіктілер елді мекендегі бір емес үш үйден ұсақ малды қолды еткен. Әр үйге апта емес күн аралатып ұрлыққа түсіп отырған. Жедел іздестіру барысында полицейлер үш қылмыстың талдауы олардың бір топпен жасалғанын анықтады. Олар шаруашылыққа бірдей жолмен еніп, қойды жеңіл автокөлікпен тасымалдаған. Тәртіп сақшыларының ақпарынша күдіктілер 18 және 17 жастағы Қарабұлақ ауылының тұрғындары. Күдіктілер оңай олжаларын Шарал қаласына апарып, достарына жарты бағасымен сатқан. Қазір оларға қатысты тиісті шара қабылданады. Ал ұрланған 7 бас ұсақ мал түгелдей заңды иелеріне қайтарылған. Мен сол себепті Алакөл ауданының полиция мен жедел уәкілдеріне шексіз алғысымды айтамын, рахметімді айтамын. Құны 900 мың теңге болатын 40 тонналық контейнерді қолды еткен қылмыстық топ құрықталды. Еңбекшазы ауданының полиция қызметкерлері күдіктілердің ондаған ұрлыққа қатысы бар екенін анықтаған. Олар түрлі ұрлықпен айналысқан, пластикалық терезелер арқылы пәтерлерге кіріп ұрлық жасаған. Тек бір жәбірленушіге 1 миллион 235 мың теңге залал келтірген. Криминалдық үштік 33 пен 44 жас аралығындағы үш адамнан құралған. Барлық күдіктілер өз іс-әрекеттерін мойындады. Қазір осы іске қатысты іс қозғалып сот алды тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Группа, состоящая из 3 человек. Жүргізілген жедел іздестіру шараларының нәтижесінде Еңбекшіқазақ ауданының полиция бөлімі криминалдық полиция қызметкерлері аудан аумағында бірқатар ұрлық жасады деген күдікпен үш күдікті адамды ұстады. Бүгінде олардың бөтеннің мүлкін ұрлаудың 10 дерегіне қатыстылығы дәлелденуде. Ұсталғанның бірі бұған дейін де осындай қылмыс түрлерін жасағаны белгілі болды. Австралиялық тұрғын лотереядан 1 миллион доллар ұтып алды. Венгрияда электронды COVID паспорты енгізіледі. Ал Гонконгта ең ұзын әрі терең суасты туннель ашылды. Әлемдегі елеулі оқиғалар жаһан жаңалықтар топтамасында. Австралиялық тұрғын лотереядан 1 миллион доллар ұтып алды. Ұтыс иегері өз атын құпия сақтауын сұраған екен. Айтуынша, ол лотерея ойындарын 21-ге толған күннен бастап ойнайды. Дегенмен, бұл жолы алғаш рет бағы жанып, қалтасы қалыңдаған. Сәтті ойыншы лотерея ойындарындағы жеңіске жетудің сырымен де бөлісті. Айтуынша, ол әрдайым тек бір комбинацияны пайдаланған. Нақтыласақ, ол өз туыстарының туған жылы мен айын жазып жүрген. Гонконгта ең ұзын әрі ең терең суасты тоннель ашылды. Автокөлік жүргізушілеріне арналған дәліздің құны 6 миллиард доллар. 5,5 шақырымдық туннель теңіз арқылы өтеді. Дәліз Гонконгтың Тумун аймағын Чек Лапкок халықаралық әуежайының жанындағы Лантау аралымен және 2018 жылдың соңында ашылған алып Гонконг-Макао Чухай көпіріне кіре берісімен байланыстырады. Алып туннельдің шығыны да аз емес.
Венгрияда электронды ковид паспорты енгізілет. Жергілікті денсаулық сақтау орталығы және ESCT медициналық қызметкерінің электронды базасы азаматтардың коронавирустық тарихын жазатын мобильді қосымша жасады. Онда электронды ковид паспорты болады. Ол арқылы коронавирусты анықтауға арналған қандай тесттер және қай уақытта жүргізілгені, сондай-ақ паспорт иесіне COVID-19 вакцинасы салынған-салынбағаны туралы мәліметтер енгізіледі. Паспорт адамдарға аурудан қорғанғанын дәлелдеуге мүмкіндік бермек. Төлқұжатты Венгрия аумағында және одан тыс жерлерде пайдалануға болады. Топтаманы ғаламтор ақпараттары арқылы дайындаған Мадина Несіпбек, Жетісу телеарнасы. Коронавирус бойынша елдегі ахуал. Бір тәулікте 739 адамнан тәж вирус анықталды. Оның 124-ті Атырау облысынан анықталып отыр. Қауіпті дерт мұнан өзге Алматы және Нұр-Сұлтан қаласында көп тіркелген. Жалпы республика бойынша коронавирус инфекциясынан 22 мыңнан аса науқас ем қабылдауда. 5104-ті стационарда, 17218-і амбулаторлық жағдайда. Жалпы елдегі эпидахуал көңіл көншітпейді. 252 адамның жағдайы ауыр, 444 науқас екпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Жыл басынан қыс мезгілінде 21 көлікпен 63 адам өңірде тас жолдарда боран мен қар құрсауында қалған. Барлығы төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері көмегімен құтқарылды. Төтенше жағдайлар департаменті ауа райының бұзылатыны туралы облыс тұрғындарын уақытылы құлақтандырылатына қарамастан аймақта оқыс жайттар тіркеліп отыр. Мысалы ұзақ жолға шыққан кезде көреміз, мысалы сообщение келіп жатса, мысалы Учарал жаққа шығып жатса, жол жабық деген, мысалы шықпаймыз. Бір жағынан қарайсың постоянно телефонға, қарап нетіп ауа райын білесің, ол дұрыс жасаған неткен. Қайдан білесіз, дұрыс землетрясение, дұрыс это, обязательно надо смотреть телефон. Үстіміздегі жылда қалың қар түсіп, көктайғақ тұман болып, тұрғындарды біраз әбігерге салды. Әрине, құбылмалы ауа райы болатын мамандар SMS хабарлама арқылы хабарлап отырады, бірақ оны елемейтіндер көп. Салдарынан биыл алыс жолға шығып, орта жолда қалып қойғандар саны көбейген. Жители игнорируют данные SMS рассылки и көбінесе жолаушылар SMS хабарламаларға мән бере бермейді. Сол себепті де алыс жолға шығып, қиын жағдайға тап болып жатады. Биыл зардап шеккендер арасында үсік шалу жағдайы тіркелмеген, бірақ сонда да барлық көлік иелеріне айтарымыз, телефондарына келетін SMS хабарламаларға мән берсекен. Облыстағы ең қауіпті жолдардың бірі Үшарал Достық республикалық автожолы. Себебі дәл осы учаскеге қатысты SMS хабарлама жиі кездеседі. На данной автодороге регулярно происходят снежные заносы. Үшарал тас жолын үнемі қалың қар басып жатады. Сондықтан жол күтіміне жауапты қызметкерлер дәл осы учаскіні жауып тастауға мәжбүр. Артынша, біз автоматты түрде дереу тұрғындар мен жолаушылар үшін SMS таратылымдарды жүзеге асырамыз. Қазгидрометтің хабарлауынша жаңа жыл мерекесі күндері өңірде қатты аяз күтілуде. Өңірдің кей аймақтарында сынап бағанасы -20-25 градусқа дейін көтеріледі. Қатты жел тұрады, екпіні секундына 15-20 метр болады дейді жауаптылар. 30-шы желтоқсанда Алматы облысы бойынша ауа райы жауын-шашынсыз болады. Түнгі температура 8-13, кей жерлерде 15-20 градус аяз болса, облысының солтүстігінде -28 градусқа дейін жетеді. 31-ші желтоқсанда кей жерлерде қар жауып, көктайғақ, бұрқасын жел соғады. 1-ші қаңтар күні жауын-шашын күтіп отырмыз, яғни қар түрінде аязды болады. Түнгі температура 10-15, кей жерлерде 20-25, ал облысының солтүстігінде 28 градус сақталады. Төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері автокөлік иелері ауа райының өзгерістерін бақылауға тырысып, метеорологиялық мәліметтерді тыңдауға жет. Сондай-ақ жүргізушілерге жолда барынша абай болу керектігін айтады. Рахат Рахымжанов, Гүлмира Темірғалиева, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу арнасы. Көл бетіне шыққанда абайлаңыз, қауіпсіздік ережесін сақтаңыз. Іле ауданының құтқарушылары төтенше жағдайлардың алдын алды. Су қоймаларына рейд жүргізді. Балық аулаушыларға мұздың әлі де жұқа екенін ескертті. Қазіргі уақытта көл бетіне шығатын балық аулаушылардың саны артқан. Көбі қауіпсіздік шараларын ескерте бермейді. Мұз бетіне шығарда ауа райымен санаспайтындары да бар. Әуесқойлардың бұл үсіне жергілікті төтеншеліктер ескерту жасады. Алдын алу шараларын өткізді. Арнайы парақшалар таратты. Ляудан төтенше жағдай бөлімінің қызметкерлерімен әр аптан демалыс сайын Ляудан көлшіктерін аралап және мұздағы
көлдегі демарушылар арасында қысқы балық аулау маусымы басталуына байланысты күнделікті мұздағы қауіпсіздік ережелері бойынша рейдтер жүргізіліп, түсініктіру ережелерін жүргізілуде. Құтқарушылар Өтеген Батыр ауылындағы үйлерді де аралады. Өртпен ыстан уланудың қаупі туралы ескертті. Әр шаңырақтағы пештер мен мұржаларды қарады. Қабырғаларда тартылған электр сымдарын тексерді. Талап ережеге сай келмейтіндеріне олқылықты оңалтуға ескерту берді. На данный момент у нас сейчас пройдено 18234 дома, частных жилых домов. Қазір біз аймақтағы 18234 үйді араладық. Оның ішінде 1900 шаңырақ халықтың әлеуметтік осал топтары. Біз алдын алу шараларын жиі өткіземіз. Тұрғындардың құлақ қойып тыңдайтындары аз. Пештерінің жарықтарын жамамайды. Мұржаны уақытылы тазаламайды. Аудан тұрғындарын өрт қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырамыз. Сала мамандары үй жылытатын құрылғылардың жауапкершілігі үй иесінің өзіне жүктелетін еске салады. Қауіпсіздік ережелерін сақтау және пеш жүйесін уақытылы тексеріп тұру маңызды. Медет Жұмабай, Адел Ақжаркенова, Ерболат Антелов, Жетісу телеарнасы. Еңбекші қазақтар төтенше жағдайлар қызметкерлері аудан балаларына қуаныш сыйлады. Олар өрт қауіпсіздігінің алдын алумен қатар Аяз Ата мен Ақшақар қызметін қатар алып жүр. Бүлдіршін Малика Аяз Атаны көргеніне қуанышты, үйінен жүгіре шықты, іні сіңілісі де артынан еріпті. Олар Аяз Ата мен Ақшақардың тәтті сыйлықтары болатынын жақсы біледі. Алайда құтқарушылар басқа үйге кіруді жоспарлап еді. Маликаның қуанышы мен тәтті қылығы оларды бейжай қалдырмады. Сыйлық берді. Кейін өнерлі де ақылды бүлдіршін жаңа жылдың бас кейіпкерлеріне арнап тақпақ айтты. Құтқарушылар барған әр үй баласы өнерін көрсетті. Аяз Ата оларға сыйлықтарын табыстады. Сондай-ақ төтенше жағдайлар қызметкерлері оларға қауіпсіздік шараларын түсіндіріп, жадынама таратты. Еңбекші қазақ ауданында 50 мыңнан аста жер үйлер, жаңағы көп қабатты үйлер бар, мысалы 4 этажды деген сияқты. Соның қазіргі уақытта 70%-ын біз аралап болдық. Енді сол аралаған уақытында осындай түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, осы от жағу мерзімі біткенше осы жұмысты толығымен аяқтаймыз. Мереке қарсаңында 50-ден аса әлеуметтік жағдайы төмен отбасы балаларына сыйлық берілді. Құтқарушылардың айтуынша, бұл шара 31-ші желтоқсанға дейін жалғасады. Айта кетейік, Еңбекші қазақ ауданында биыл 144 өрт оқиғасы тіркелген. Меруерт Қыдырбайқызы, Дамир Анетов, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Садаға тудан Алматы облысының құрама командасы биылғы жылды табыста аяқтады. Олар ерлер және жасөспірімдер арасында өткен Қазақстан біріншілігінде командалық есепте бас жүлден жеңіп алды. Жерлестеріміз 14 алтын, 8 күміс, 8 қола медаль еленіп отыр. Әсіресе олимпиадаға жолдама алған атлеттер жақсы дайындық деңгейін көрсете білген. Денис Ганкин, Ильфат Абдулин және Санжар Мусаев биылда бабында екендігін дәлелдеді. Жерлестеріміз қаңтар айында Алатау бөктерінде оқу-жаттығу жиынын өткізуді жоспарлап қойған. Артынша Нұр-Сұлтан қаласында жабық кешенде ұйымдастырылатын ел чемпионатында қатысады. Республикалық жарыста жетісулық өрендер топ жаруды көздеп отыр. Бірінші мақсатымыз Кубок Азии, Бангкок қаласында өтеді. Сол тексерілісім сол топ тұр ең бірінші маңызды. Ең басты сол психологиялық түрде, физикалық түрде. Әрине ол ең біздің садаға ту түрімізде психологиялық түрде өте маңызды. Психологиялық түрде жақсы дайындалып отырмыз қазір. Қыс кезде қазір 18 метрге атып отырмыз, сол түрде физикалық түрде қатты дайындалып отырмыз. Жазда физикалық керек. Шаңғы көпсайысынан Алматы облысының құрамасы кеңейтілген дайындық жүргізіп жатыр. Оқу-жаттығу жиыны Сұңқар халықаралық трамплин кешенінде ұйымдастырылған. Жерлестеріміз жыл басында Қазақстан Кубогы үшін өтетін жарыста командалық есепті топ жармақ. Мағжан Амангелдіұлы шаңғы қоссайысымен 6 жылдан бері тұрақты айналысады. Осы уақытқа дейін Қазақстан чемпионы атанып, халықаралық турнирлерде жүлдегер болды. Ел құрамасының белді мүшесі 90 метрлік тұғырдан секіріп, шеберлігін шыңдап жатыр. Ол келер жылы Қазақстан кубогын еленіп, Азия чемпионы болуды жоспарлап отыр. Мақсатым осы қыста континентальный кубокта 30-қа кіру және Қазақстан чемпионатынан жүлде алу. Қазақ балалары аз қазір. Көбінесе орыс балалар, және сол үшін мен орындар алғым келет, қазақ балалар осындай орын алады дегенге шаңғы қоссайысынан.
Асқар Әлидің болашағына да мамандар үлкен үміт артады. 15 жастағы өрен 90 метрлік тұғырдан еркін секіріп, ережеге сай сауатты қонады. Ол шаңғымен жүгіруде де өздік нәтиже көрсетіп жүр. Шаңғы қоссай спортын бұл екі спорт түрі. Бұл жүгіреді, мына лыжымен секіреді. Бұл қиын спорт, себебі бұл екі лыжында меңгеру өте қиын. Мына мен ауада ұшады, мысалы 90 метрлікте секіріп, мына мен 10 километр жүгіреді жарыста. Мақсатым осы Қазақстан еліміздің абыройын көтеру, международный жарыстардан орын алып, Қазақстан атын шығару. Ел құрама командасы қатарына жетісулық өрендер жиі шақыртып алады. Олардың барлығы қысқы спорт түрлері бойынша облыстық мамандандырылған мектептің оқушылары. Бұл мекеме құрылғанына 7 жылдан бері 2 халықаралық дәрежедегі және 16 спорт шеберін дайындады. Сонымен қатар осы атаққа 46 үміткер шықты. Өзімен қоссайыстан біздің жаңа әлем чемпионатына қатысқан Абай және Амангелді Мағжан қаламыз, Қаршығалов Абзал, Башкөров Игорь. Осы балаларымыздан біз үлкен үміт күтеміз, өйткені бұлар ұлттық құрама командасының мүшелері. Жалпы келешекте жоғарғы дәрежедегі әлем чемпионаттарында, олимпиадалық жарыстарда осы жүлдегер атануда мүмкіндіктер бар, өте зор. Жерлестеріміз 90 метрлік тұғырдан секірген соң шаңғысын ауыстырып 10 шақырым қашықтыққа жүгірді. Бұл да шаңғы қоссайысындағы міндетті әрі маңызды жарысы болып есептеледі. Өйткені екі сайыс қорытындысы бойынша нәтиже шығып жеңімпаз анықталады. Спортшылар бұл сында да барын салып шеберлігін жетілдіріп жатыр. Шаңғы мен қоссайыс күрделі спорт түрлеріне жатады. Сондықтан оған бейім балаларды ғана арнайы іріктеуден өткізіп, қатарымызға қостық. Карантин уақытында санитарлық талаптарды орындап, жаттығуды жалғастырдық. Соның арқасында атлеттер спорттық бабын жоғалтқан жоқ, дайындық ойдағыдай өтіп жатыр. Жерлестеріміз қаңтар айында өтетін Қазақстан кубогында командалық есепте бас жүлдені жеңіп алуды мақсат еткен. Артынша Европа елдерінің бірінде жалауы желбірейтін құрлық аралық жарысқа қатысуды жоспарлап отыр. Жарқын Нұрланұлы, Ғабит Қабдырахман, жетісу телеарнасы, Алматы қаласынан. Құрметті көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осы болды. Келер күні амандықта қауышайық.